Так. Осындай 3 трубасы болады. Содан кейін головасы. Мынау асты. Мынау моторчигі. Мына моторчигі 90 ваттық 220-240 вольт. Сапасы өте жақсы. Экономичный болады. Доқты экономить етеді. 3 режимі бар скоростының. Қазір қосып көрсетеміз. Мына жерде вентиляторын ұстап тұратыны. Содан кейін головасы ашылады. Өйстіп, өзіміздің SAT брендінде жасалған. Качествосы өте керемет, құрметті оқырмандар. Жақсы, сонымен қатар мына осындай моторчигі вентиляторға былай айтқанда. Қағаз шығады. Осындай қара астында қатырылатын стойкасын ұстайтын. Қазір көрсетемін сіздерге. Үшеу. Тұрғанда мынаны алады. Осыны аласыз да қарасын. Сөйтіп, мына қара киіледі. Осы қара пластмасс қойылады. Содан кейін мынау қара қайттан қатырылады. Осылай. Осылай қатырылғаннан кейін ішіне вентиляторын саласыздар. Отырды. Дайын, өте оңай. 3 бөлікке бөлсеңіздер болады. Мына жерде 30 см, 60 см және де 90 см қылып бөлсеңіздер болады. Енді қосып көрсетем қазір, күші қандай болатынын. Басы айналады. Мына басы былай мына жерден босатылып қимылдайды. Бірінші положение. Мынау бірінші положениесі. Мынау екінші положениесі. Мынау үшінші положениесі. Көрдіңіздер ме? Мынау бірінші положениесі. Бірінші положениесі. Енді екінші положениесін тексереміз. Енді үшінші положениесін тексереміз. Кетті. Құрметті оқырмандар, вентилятордың күшін қараңыздар. Мынау артындағы істеп тұр. Алдындағысының вентиляторын айналып тұр. Міне вентилятор тығылып тұрған жоқ.